әуелеткен әнімізден соң біз хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Арнамызға қосылып келе жатқан көрермен болса, тағы да қайырлы таң тілейміз. Қымбатты көрермен, біздің студиямызға келіп жайғасқан қонағымыз бар, таныс болыңыздар. Бауыржан Момышұлы атындағы оқу орталығының кадр және тәрбие жұмысы бөлімінің бастығы полиция подполковнигі Айболат Маймақов бізде қонақта. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Ал енді әңгімеміздің әл қисасын сізді арнайы шақырған негізгі себебіміз бүгін міне Бахадыр бабамыз Бауыржан Момышұлының туылған күні. Енді сіздердің оқу орталықтарыңызда осы батыр бабаларымыздың атымен тығыз байланысты. Сондықтан да осы Бауыржан Момышұлы батыр бабамыз туралы алдымен бір естеліктен әңгімемізді бастасақ. Бауыржан Момышұлы Кеңес одағының батыр бабамыз бүгін туған күні, туған күнін еске алады әр адам деген сияқты. Мынау Баукенің мен жүзге келгенде жүздігімді тойларсыздар деп өзіне ол кісі ақында болған кісі. Иә, иә. Сондықтан мынау биыл 108 жасқа келіп отыр. Яғни біз мынау Шымкенттегі ол кісінің білім алған мекені, яғни оңтүстіктен шыққан батыр бабамыз. Сондықтан мынау Баукенің есімі біздің мынау Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігіне қарасты оқу орталығына 2000 жылы есімі берілді. Сол бабамыздың игі қасиеттерін, бабамыздың әскери тактикасы, соғыс психологиясы, педагог, әскери психология мен әскери педагогикадағы қызмет жолын бүкіл әлем қолданып отыр. Дамыған мемлекеттер қолданып отыр. Соны өзіміздің елде де сол бабамыздай болуға әрбір азаматтың атсалысуын, әрбір азаматтың сол қасиетті меңгеруге кез келген аналарымыздың да сондай ер азамат дүниеге келейік деп ниеттілігінің болуы мынау мемлекетіміздің дамуына игі әсері болады ғой деп ойлаймын. Сондықтан мынау Баукеңнің соғыс кезіндегі ерлігі бүкіл әлемге мәшһүр болды. Сондықтан бұл кісінің есімі жылдар өткен сайын асқақтай түсетіні ол өмірдің өзі көрсетіп отыр. Міне енді естеліктермен бөлісіп жатыр. Енді батыр атамыз соғыстан кейінгі жылдардағы, яғни өмірі туралы өзіңіз кішігірім тоқталып өтсеңіз. Иә, кейінгі жастарға енді тағы да мағлұмат болсын есебінде біз арнайы сізді сұрап жатқанымыз. Енді Баукен соғыстан кейін де әскери қызмет жолында мынау академияда сабақ беріп ол кісі көптеген еліміздің әскери әл-ахуалының деңгейде, жоғары деңгейде тұру үшін ол кісі академияда да сабақ берді. Көптеген шәкірттер тәрбиеледі. Сонымен бірге елде еліміздің бүкіл жазушылық мәдениетке де мынау ол кісіге сіз соғыстың да генералысыз, жазушылықта да генералысыз деп еді ол кісі. Жоқ, мен соғыста да полковник болдым, жазушылықта да полковникпін деген кісі ол кісі. Яғни әрбір сөзіне есеп беріп нақты тура айта білген кісі. Міне сондықтан Баукеңнің соғыс жылдарындағы да соғыстан кейінгі де кез келген әрекетімен біз мақтан аламыз. Әрине. Енді шығармашылығы туралы да айтып өткенді жөн санап отырмыз. Мына үстелдің алдындағы біздің кітаптар, яғни Бауыржан Момышұлы атамыздың кітаптары, неше кітап жинағы бар жалпы. Сіздердің оқу ордаларыңыздағы музей туралы да кішігірім тоқталып өтейікші. Иә. Баукеңнің шығармашылығы бұл майдан кезінде бұл кісі өз көңіліне түйген жас күнінен ортаға шығара білген кісі. Сондықтан бұның бәрі кешегі қазақ халқының түркі мәдениетінің қайнар көзінің ашқан кісі деп түсінем. Өйткені түрк әлемінің әскери тактикасын көтерген, сол тактиканы пайдаланып сол қиян-кескі сайқаста пайдалана біліп үлкен маршалдардың алдында
Осы соғыс тактикасының ерекшелігін түсіндіре білген. Сондықтан бұл жаңағы Жуковтың алдында да, бүкіл генералдардың алдында майдан шебіндегі карталарының, сызбаларының түсініп берген кезде бұл кісіге таңғалып отырды. Өйткені Москва түбіндегі шайқаста «За нами Москва» деп, артымызда Москва деп шығармашылығында «Ақиқат пен аңыз» Әзілхан Нұршайықтың, Мамытбек Қалдыбаевтың жазушы көптеген қасында мынау отырып шығармашылық кітаптарында, мынау Александр Бектің, Снегиннің жаңа қасында жүріп берген мәліметтерінің барлығы бұл кісінің ерекше тұлға екенін мойындатты әлемге. Жақсы, енді әлгіде ғана тағы да толықтырып өтсек, оқу орталықтарыңызда арнайы музейде орналасқан. Қандай жәдігерлер қойылған? Бауыржан Момышұлы атындағы оқу орталығына 2013 жылы Бауыржан Момышұлының 100 жылдығына үлкен халықаралық конференция өтті. Сол конференцияда Бауыржан Момышұлының музейі ашылды. Яғни бұны оқу орталығының негізін қалаған Құлахмет Дүйсенбекұлы Қалмен және Баукенің келіні Зейнеп Ахметова лентасын кесіп, сол салтанатты ашылып болды. Сол жерде көптеген мұрағаттар қойылып, келіні жеке сүртінген орамалын, кесесі мен қасығын біздің музейге тарту етті. Сонымен бірге ол жиында көптеген бүкіл ТМД елдерінен Аралдың арғы беті Кубадан да қонақтар келді. Бұл үлкен деңгейде өткізілді. Ендіға тағы да айтып өтейік, Бауыржан маршы әнін біз жақсы білеміз, сөзі құрал көмек әні Бағдат Алтайдың. Енді бұл ән кейін жастарға ерекше рух беретіндігі сөзсіз. Сондықтан осы сұхбат барысында біз алдымен сол әнге кезек берейік, одан кейін сұхбатымыз әнмен қарай жалғастырамыз. Айбарлы айбын түрігін, қалаған елдің түрігін. Қатылған жауға жебедей, ұрандап ұлы жүрігін. Ақ бірін алмас алғаспан, Бауыржан аты жырдастан. Кеудесін тосып дұшпанға, жеңіске бізге жол ашқан. Батыр Бауыржан рухы дауылдан, жұлдызы мәңгі жағылған. Көкту арнамыз, асыл арнамыз, жеңімпаз біздің барамыз. Қайралы тұрған семсерім, артады ұлға елсенін. Ағзыме тұрпақ бас иіп, парызын білсең ол сенін. Қайтарған жаудан кегімді, қан төккен қорған жерімді. Бауыржан жолын жалғайтын, сақшылар серке сенімді. Батыр Бауыржан рухы дауылдан, жұлдызы мәңгі жағылған. Көкту арнамыз, асыл арнамыз, жеңімпаз біздің бабамыз. Мінекей Серғали, әлгінде ғана өзің айтып өттің, расында да жастарымызға рухани күш жігер беретін патриоттық ән деп саналады. Иә, әлгінде ғана тамашалаған осы бейнеклипте, яғни осы Бауыржан Момышұлы атындағы оқу орталықтарының негізгі жұмыстарында бірсыпыра көрсеткен екенсіздер. Енді оқу орталықтарына келейікші, оқу орталықта қандай жаңалықтар болып жатыр, қандай өзгерістер болып жатыр? Елбасының құқық қорғау органдарының, ішкі істер министрлігіндегі реформаларға байланысты
2019 жылдың 4.90-ына берілдеп, реформа жөнінде жол картасы бағдарламасымен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Яғни полиция қызметінің деңгейін арттыру мақсатында, ішкі істер органдарының имиджін арттыру мақсатында көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сол жұмыстардың аясында қазір Момышұлы атындағы оқу орталығына заң ғылымдарының кандидаты полиция подполковнигі Менбаев Талғат Амангелдіұлы қазір басшылық жасап, осы жаңа бағытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сонымен бірге мынау Баукеңнің атындағы оқу орталығының да бүкіл еліміздегі, мемлекетіміздегі бедел ауқымын арттыру мақсатында көптеген мына рухани жаңғыру бағдарлама аясында жұмыстар жүргізіліп, мынау биылғы бағдарламасы да ішкі істер министрлігінен бұйрық болып келіп отыр. Бағдарламаның аясындағы жоспары. Сол жоспарда жұмыстар басталып кетті бізде. Яғни болашақта полиция академиясы болуға негіз болып отыр, Құдай қаласа. 5 оқу орны қалсын деді елбасы. Соның бірі ретінде мынау Түркиядағы, Америкадағы оқу орындары сияқты 3 айлық, мынау офицерлерді оқытатын 6 айлық полиция академиясы болып ашыладымыз деп үміттеніп отырмыз. Ой, жақсы бастама екен. Бұл бүкіл оңтүстік еліне, бүкіл қазақ еліне Батыр Баукеңнің атына берілген үлкен құрмет болады деп ойлаймыз, Құдай қаласа. Енді өзіңіздің шығармашылығыңызда нендей жаңалықтар болып жатыр? Биыл 2018 жылы нендей дүниелерді атқардық? Алдағы 2019-да нені күтеміз? Мен енді жалпы жауынгер жазушы Баукең мынау халық үшін, халықтың рухани дамуына да үлкен үлес қосқан кісі. Сондықтан мына Бауыржан Батыр дастаны деген өлеңімді оқып бергім келіп отыр. Баукеңнің ұлы Бақытжан ағамыз да осы өлеңді оқып бергенімде үстіме шапан жауып, мына кітаптарында тартып еткен еді. Алғысын білдіріп. Соны бүгін хабар ортасында айтып берсем деп отырмын. Сыйынып аллам, сөзімді бүгін бастадым. Еліміздің ертеңі болар жастарым. Пайдасы тисін, тәлімі болсын халыққа. Батыр Баукеңе арнаған мынау дастаным. Тілеуін тілеп жүретін елін басқаның, ел тыныш бейбіт ашық боп тұрсын аспаным. Салтымен дәстүр, тілімен дінін паш етер, батыр ойының жалғасы болсын дастаным. Шеше алмай жүрген батыр ойының астарын, қайда жүрекен данышпандарын бастарым. Сәбиге ертек, жігітке жалым болатын, рухын көтер, жыр қылып айтқан дастаным деп едім. Тамаша. Енді аға, арнайы уақыт бөліп бөліңізге үлкен алғыс білдіреміз. Енді біраз дүние айтуға болады дегенмен де уақытқа бағынбасқа тағы болмайды. Сондықтан да үлкен жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Құрметті телекөрермен, енді бізге санаулы секундтар қалды. Енді бүгін күн сауалын өздеріңізге жариялаған болатынбыз. Яғни ең алғашқы фонограмма қайда пайда болды, кім орындады, қандай жағдайда. Енді дұрыс жауапты айта өтейін. Фонограмма ең алғаш ежелгі Римде пайда болған екен. Белгілі драматург Ливий Андроник тек жазушы ғана емес, жақсы актер болған. Ол кезекті қойылым барысында тамағына суық тигізіп, дауысын жоғалтып алады. Ливий Андрониктің дауысын кішкентай бала қойылым бойы салып отырады. Ең алғашқы осы Ливий Андроник осылай ойлап тапқан екен. Енді бізге хабарласқан барлық көрермендерімізге алғысымыз шексіз. Дегенмен де өкінішке орай, бүгін енді тәтті тағамдарымызды ешкім ала алмады. Сондықтан келесі... Яғни ертең, күні ертең сіздер тағы да сауалымызға жауап берулеріңізге болады. Бізде тағы сауал қойылатын болады. Сондықтан Даринка өнімін сіздер күні ертең ұтып алуға тағы мүмкіндік бар. Қапы қалмаңыздар, бізге берілген уақыт осымен аяқталып келеді. Сіздермен бір жарым сағат бойы қызықты ақпараттармен бөліскен әріптесім Серғали Шалқасынов және мен Аида Бибуллағызы. Аман сау болыңыздар.